Баршаңызға қайырлы күн! Арнама қош келдіңіздер! Бүгін мен сіздерге 100% эффект беретін, бетіңіздегі дақтарды жақсылап кетіріп беретін масканы бөліспекшімін. Арнамнан алыстамай, видеомды соңына дейін көріңіздер. Қазіргі таңда көптеген маскалар, уходтар шығып жатыр, корей өнімдері шығып жатыр. Ал оны арасында аламыз, арасында ала алмай қалатын күндеріміз болады, қымбат бағалы, иә. Сондықтан бұл маска өте ап арзан және де 100% жақсы әсерін беретін болады. Сондықтан сақтап алуды ұмытпаңыздар. Біздерге аспириннің 2 штугы қажет болады және де оны жақсылап ұсақтап аламыз. Және оның үстінен бір жұмыртқаның сарысы қажет болады. Бетімді ағартсын, жақсы әсер тисін, бетімде дақтар кетсін дейтін болсаңыздар, бұл масканы тастап кетпей, күнделікті аптасына 2 рет қолдансаңыздар, кәдімгідей жақсы эффект беріп, беттеріңізді ағартып беретін болады. Енді жұмыртқамыздың сарысын аспириніміздің үстіне салып, жақсылап араластырамыз. Және достар, менің арнама тіркеліп, лайк, комментарий қалдырып кетіңіздер. Алдағы уақытта сіздермен үй жағдайда жасалатын керемет маскалармен бөлісетін боламын. Міне, маскамыз дайын болды. Енді бұл масканы жуылған таза бетке жағып, 20 минутқа қалдырамыз. 20 минуттан кейін жуып тастап, артынша өзіңіздің қолданатын кез келген кремді қолдансаңыздар болады. Ал күндіз қолдансаңыздар, артынан SPF кремді жағып алуды ұмытпаңыздар. Пайдалы болды деген ойдамын. Келесі видеомда кездескенше сау болыңыздар.